облысымыздың әлеметтік даму көрсеткіштерін бойынша қарқынды өсу байқалады. Дәлірек тоқтасақ, өнеркәсіп саласында 12 ай ішінде 223,5 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Ол өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 4,5%-ға жоғары. Ал облыстың экономикасын айқындайтын ауыл шаруашылық саласында 510,6 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Оның ішінде өсімдік шаруашылығы 373,8 миллиард теңгенің өнімі, мал шаруашылығында 136,1 миллиард теңгенің өнімі шығарылды. Бұл көрсеткіш өткен жылмен салыстырғанда 2,3%-ға жоғары. 2017 жылдың 12 ай ішінде құрылыс саласына 65,4 миллиард теңге ақша игерілді. Тұрғын үй құрылысына 17,4 теңге ақша игеріліп, өткен жылмен салыстырғанда 17%-ға жоғары. Облыс аумағында халықпен және кәсіпорындармен 12 ай ішінде жалпы ауданы 200 мыңнан астам тұрғын үй пайдалануға берілді. Негізгі капиталға салынған инвестиция көлемі қосымша есептеумен шығарғанда 189,9 миллиард теңгені қалыптастырды. Ол өткен жылмен салыстырғанда 15%-ға жоғары. Ауыл, орман және балық шаруашылығы бұл салада инвестицияны игеру бойынша басым сала болып қалды. 2017 жылдың 12 ай ішінде бөлшек сауда желісі арқылы 221,1 миллиард теңгенің товары өткізілді. Сауда кәсіпорындарымен 92,5 миллиард теңгенің, және жеке кәсіпкерлермен 128,5 миллиард теңгенің товары өткізілді. Алтын ала деректер бойынша 2017 жылдың қаңтар-қараша айларында солтүстік Қазақстан облысының Еуразиялық экономикалық одақ елдерімен өзара саудасы 361,1 миллион ақш долларын құрады. Бұл 2016 жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 26,8%-ға жоғары. Оның ішінде импорт 314,7 миллион ақш доллары, немесе 26,3%-ға өсім. Ал экспорт 46,5 миллион доллар ақш долларын құрады. Облысымызда 2017 жылдың 12 ай ішінде тұтыну бағаларының өсуі республика деңгейінде қалыптасты. Инфляция жыл басынан бастап 7,1%-ға өсті. Азық-түлік тауарлар 8,5%-ға өсіп, азық-түлік емес тауарлар 8,1%-ға өсті. Және халыққа көрсетілетін ақылы қызметтер 7,8%-ға өсті. Талданған кезеңде инфляцияның қалыптасуына халыққа көрсетілген ақылы қызметтер мен бағалардың тарифтерінің өсуі әсерін тигізді. Оның ішінде тұрғын үй коммуналдық шаруашылық қызметтерінің тарифтің өсуі ең үлкен әсерін тигізді. Солай 2017 жылдың 12 ай ішінде ыстық су мен жабдық тарифтері 28,4%-ға қымбаттап, орталық жылыту 21,6%-ға өсіп, газ 14%-ға және суық су кәріз 8,5%-ға өсті. Азық-түлік тауарлар бойынша кондитерлік өнімдер бағасы 17,7%-ға қымбаттап, сүт тағамдар 7,4%-ға қымбаттады, балық және теңіз өнімдері 7,1%-ға қымбаттап, шұжықтар, еттен жасалған өнімдер 6%-ға қымбаттады, қантқа 18%-ға өсті бағалар, жармаларға 2,1%-ға бағалар өсті. Азық-түлік емес тауарлар бойынша кеңсе тауарлары мен сызық құралдар бағаларының өнімі 9%-ға қымбаттап, жуу және тазалау құралдары 7,1%-ға өсті. Дизель отына бағасы 36,9%-ға қымбаттап, бензинге 17,4%-ға өсті, тас көмірге 10,3%-ға қымбаттады, баллондағы сұйытылған газ 9,2%-ға өсті. Тіркелген некелер өсімі және ажырасу деңгейі бойынша оң үрдіс сақталуда облыста. 11 ай ішінде облыста 3521 неке тіркелді. Ол өткен жылдың сәйкес кезеңімен салыстырғанда 5,1%-ға өсті. Ал ажырасулар 1845 ажырасу болды.
Бұл өткен жылмен салыстырғанда 2.8%-ға төмен. 2017 жылдың 10 айын ішінде облыста көші-қонның барынғыша теріс айырымы байқалады. Бұл көрсеткіш бүгінгі күнгі 5226 адамды құрады. 2017 жылдың қаңтар-қарашасында облыста барлық көші-қон айырымы бойынша келгендер саны 21681 адамды құрады, ал кеткендер саны 26907 адамды құрады. Қазақстанның басқа өңірлерінен 5582 адам көшіп келді, 8365 адам көшіп кетті. ТМД елдеріне 2945 адам көшіп кетті, оның 98%-ден астам пайызы Ресей Федерациясы қабылдады. ТМД елдерінен 661 адам көңіл аударды Қазақстанға, оның 78% Ресей Федерациясынан келгендер. Әлемнің басқа елдеріне 228 адам көңіл аударды, кеткендердің жалпы санының 93% Германия мен Польша қабылдады. Ал облысқа тұрақты тұрғылыққа 69 адам көшіп келді, оның 66% Қытай азаматтары және Германиядан келгендер. Thank you.